Бүгін ақпарат және қоғамдық даму министрі Дәурен Абаев төтенше жағдай кезінде кімдерге көмек берілетіне де тоқталды. Бұған дейін президент Қасым-Жомарт Тоқаев коронавирустың кесірінен жұмысынан, табысынан айырылғандарды мемлекет қаржылай қолдайтынын айтқан еді. Бірақ оның өзіндік шарттары бар. Сондай-ақ министр Қазақстандағы екпені механикалық желдету аппараттарының жетіспейтіні туралы ақпараттың шындыққа жанаспайтынын айтты. Республика бойынша емдеу мекемелерінде 2500 осындай құрылғы бар. Және Қазақстан инжиниринг компаниясы денсаулық сақтау министрлігіне тағы 180 қондырғы беруге дайын. Әлеуметтік желіде желдескен ақпараттың бәріне бірдей сене беруге болмайды. 109 нөміріне хабарласып, азық-түлікке тапсырыс беруге болады деген ақпарат та жалған. Оны таратқандар қазір іздестіріліп жатыр, табылса заңға сәйкес жазаланады. Ал бүгін ақпарат және қоғамдық даму министрі төтенше жағдай кезінде тегін азық-түлік кімдерге берілетінін атап айтты. Хотел бы напомнить, что их получат 4 категории граждан. Он азаматтардың 4 санаты ала алатынын еске салғым келеді. Бірінші санат атаулы әлеуметтік көмек алатын аз қамтылған отбасылардың 6 жастан жоғары балалары. Екінші, үшінші, төртінші санат бұлар карантиндік аймақта тұратын азаматтары. Нақты айтқанда атаулы әлеуметтік көмек алатын отбасылардың барлық ересек мүшесі және барлық жастағы бір және екінші топтағы мүгедектер мен мүгедек балалар, сондай-ақ мүгедек баланың күтімімен отырған ата-аналар. Президент төтенше жағдай кезінде табыстан айырылғандарға 42 мың теңге көлемінде жәрдемақы берілетін айтқан. Бұл көмек мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қоры есебінен төленеді. Оны алудың да арнайы шарттары бар. Новая выплата из КФСС будет предоставляться гражданам. Жаңа төлем Қазақстан аумағында жұмыс істейтін орта, шағын және микробизнес жұмысшыларына ғана беріледі. Жұмыс беруші жұмыспен қамту мәселелері жөніндегі жергілікті органға хабарласып, төтенше жағдай кезінде жұмысшының кірісінен айырылған дәлелдейтін құжат ұсынуы керек. Сондай-ақ төлем алу үшін соңғы 12 айдың кемінде 3 айында жұмысшының мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорына аударым жасалған болуы тиіс. Ал кәсіпкерлер халық жиі тұтынатын тауарларды шығаруға бет бұрды. Мұның дәлел ретінде бетперде өндірісін айтуға болады. Қазір елдегі 70 тігін цехы күніне 850 мыңға жуық маска тігуде. Өзіміздің өнім барлық өңірлерге таратылып жатыр. Бұдан былай сұранысқа ие 9 түрлі тауар экспортқа шығарылмайды. Тек ел халық үшін өндіріледі. Сауда орталықтарындағы кезек азайып келеді. Осы ретте халық бірінші кезекте тұтынатын тауарлардың дефициті болмайтынын тағы да айтқымыз келеді. Бұл мақсатта үкімет 9 түрлі тауарды экспорттауға тыйым салды. Оларды қазір сауда желілері өңірлік азық-түлік бағасын тұрақтандыру қорлары көтере сауда жасаушылар сатып алуда. Ал электронды үкімет порталында коронавирустың таралу аймағын көрсететін онлайн карта пайда болды. Картадағы көк түсті белгілер коронавирус жұқтырғандардың және олармен байланыста болған адамдардың қайда орналасқанын көрсетеді. Олардың нақты мекенжайы ортақ базадан алынады және күн сайын жаңартылып отырады. Шынар Асанқызы, қорытынды жаңалықтар.